Таразда 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай кемел ұрпақ тәрбиелеудегі ата-ананың рөлі атты кездесу өтті. Ерекше форматтағы кездесудің негізгі мақсаты отбасылық құндылықтарды және рухани адамгершілік қасиеттерді жандандыру және отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алу болып табылады. Жиында спикерлер бала тәрбиесіндегі ата-ананың рөлі жайында сөз етіп пікір бөлісті. Ашық алаңға жиналғандар өз сауалдарын жолдап белсенділік танытты. Бүгінгі ұрпақ ел болашағы, сондықтан осындай іс-шаралардың жиі ұйымдастырылуы саналы ұрпақ тәрбиелеуге зор мүмкіндік болар еді дейді. Бүгінгі алынған формат ашық алаң ретінде ата-аналардың ойларын және сол тыңдап, сол ата-аналардың ойларымен бірге біздің арнайы Сенімен болашақ республика көлемінде құрылған біздің облыстағы филиалдың психолог мамандары менеджмент бағытындағы жұмыс атқаратын өкілдер қатысып отыр. Сонымен бірге біздің облыстағы жалпы адамның құқығын қорғау өкілдері де отыр.